заңдық тұрғыдан қалатын болсақ, анықтайтын нәрселер өте көп бізде. Заңсыз миссионерлік деген бап бар. Егер мен қандай да бір аудиторияда, өзімнің әулетімде болмаса, бір туысқандарым арасында дін туралы уағыз айтатын болсам, мен де заңсыз миссионерлікпен жауапқа тартылуым мүмкін. Конфессияның атынан тіркелген болу керек. Мен ешқандай конфессияға тіркелмегенім үшін менің де аузым жабық деген сияқты. Болмаса бір ақсақал, ауылдың ақсақалы отырып, балаларға бір дін туралы, имандылық туралы уағыз айтса, ол ақсақалды жауапқа тартамыз. Сондықтан заңдық тұрғыдан, әсіресе діндік, қылмыстық, мынау радикалдық бағыттағы экстремизм, радикализм бойынша 99-2005 жылдары біраз заңдар қабылданды. Сол заңдардың өзінде де көптеген жетілдіруді қажет ететін мәселелер, анықтайтын мәселелер бар. Ұғымдарға анықтама әлі берілмеген. Деструктивтілік деген ұғым мүлде заңда жоқ. Радикализмнің границасы мен қарапайым дінді уағыздаудың границасы қай жерде қиылысады деген нәрсе айқындалмаған. Сол себепті де көп нәрсені мына жаққа да жіберіп жіберуге болады, мына жаққа да жіберіп жіберуге болады. Сол үшін құқықтық тұрғыдан бұлардың бәрін анықтау. Заңды білмеу заңды жауапкершіліктен құтқармайды. Мен білмедім, бұл жай бір прикол ретінде жібердім, басқа деген сияқты нәрселер ол құтқармайды. Менің ойымша жайдан жай кез келген адамды білмейтін сондай адамдарды, болмаса оның радикализмге қатысы жоқ екенін түсінбейтін адамдар ондай пересылкамен айналыспайды. Сондай видеолар келсе де қарамайды. Қараса да тіпті оған мән бермеуі мүмкін. Бір жағынан қараған кезде Біріккен ұлттар ұйымы деген нәрсе бар, халықаралық құқықтар деген нәрсе бар, мен сенің бостандығы деген мәселелер бар. Мемлекеттің өзі жаңағы әлемдік деңгейде, әлемдік аренада үлкен құқықтық жүйеде жұмыс жасағаннан кейін тек өз бетінше заңдарды қабылдай алмайды ғой.